Қаламызда алғаш рет «Сәулен болса, кеудеңде» атты бірінші республикалық байқау өтті. Оған облысымыз ғана емес, еліміздің әр өңірінен келген мектеп оқушылары қатысты. Шығармашылық байқау нәтижесі бойынша жеңімпаздар түрлі аталым бойынша марапатталды. Семейде тұңғыш рет «Сәулен болса, кеудеңде» атты бірінші республикалық байқау ұйымдастырылды. Шара республикалық дарындылықты дамыту орталығы, рухани жаңғыру штабы, Рухсана ұлттық академиялық орталығының қолдауымен өтті. Байқау қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған. Мен бұл жерде айтқым келетіні, балалардың қазіргі рухани сағыныш, рухани аңсау, руханилыққа бір халықтың, балалардың, жетекшілердің, жалпы адамзаттың сол шөлдеуін сездік, үйткені мынандай күннің қыстағы жолға қарамай, жан жақтан қаншама қатысушылар келіп отыр. Шығармашылық сайыста 5 пен 18 жас аралығындағы жеткіншектер бақсынады. Байқауға жалпы саны 60-тан астам мектептің өкілдері қатысты. Олардың арасында Ақмола облысы, Алматы, Көкшетау, Талдықорған қалалары мен облысымыздың Жарма, Тарбағатай, Катонқарағай аудандарынан келген 120-дан астам оқушы болды. Мен осындай Абай атамыздың 175 жылдығын тойлануына өз үлесімді қосқым келеді. Бұндай іс-шаралардың болып жатқаны республикалық деңгейде өткені өте қуантарлық жағдай. Бұл сайысқа келгенінің өзі мен үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Мен жарысқа сабырсыз, арсыз еріншек деген бір өлеңін дайындап алып келген болатынмын. Елімізде Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына байланысты іс-шаралар өтіп жатқанына өте қуаныштымын. Сайыскерлер ұлы Абайдың өлеңдерін оқып, әндерін орындап және музыкалық аспапта ойнап, ақынның туындыларына иллюстрациялық сурет салудан сынға түсті. Атап өтерлігі, байқаудың әділқазылар алқасына былтыр еліміздің мектептерінде ашылған республикалық Абай әлеміне саяхат клубының президенті Сайын Назарбекұлы төрағалық етті. Шара қорытындысы бойынша қатысушылар жас ерекшеліктеріне байланысты жүлделі орындарға ие болып, грамота, сертификаттармен марапатталды. Жетекшілерді алғыс хаттарға ие болды. Ұйымдастырушылар болашақта байқауды дәстүрлі түрде өткізуді жоспарлап отыр. Рыскүл Матвасова, Абылай Мақсұтбек, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы.